Грузия астанасы Тбилисиде грек-рим күресінен ардагерлер арасында өткен әлем чемпионатында маңғыстаулық балуан күміш жүлдеге қол жеткізді. Байрақты бәсекеге әлемнің 35 елінен 700-ге жуық спортшы қатысты. Жарыс жолында 88 келі салмақта сынға түскен Темірлан Әбішев өткізген 5 белдесуінде Африка, Америка, Ресей сынды елден келген алыптардан басым түсті. Ақтық кезеңде ирандық балуанмен күш сынасып, ұпай айырмасымен жеңіліс тапты. Осылайша әлем чемпионатының күміш жүлдесін алды. Ал тағы бір жерлесіміз Ерлан Байшекенов жартылай финалда қарсыласына есе жіберді. Бүкіл әлем көз тіккен додадан жүлдемен оралған жерлестерімізді жанкүйерлері күтіп алып, лайықты құрмет көрсетті. Әлем чемпионат өте мықты болған. Алып келеміз мына екінші орын. Алтын болмай қалды, бірақ болашақта бұйыртса тырысамыз бірінші орын алуға. Бәрінізге рахмет. Маңғыстаудың атағын, бүкіл Қазақстанның атағын көтеріп, қолына келгенше тырысып көтердік. Бәріне рахмет. Бұйыртса келесі жыл әлем чемпионат 20 жылда болады, Грецияда болады. Соған қолына келгенше тырысамыз бірінші орын алу үшін. Бәріне рахмет. Еті оның салмағы емес, былай қарасаң. Бірақ программа бойынша 100% емес, 200% кетті де бәрін. Соған айтатын рахмет. Біздің еліміздің, Қазақстанның, біздің облыс Маңғыстаудың көтерді мына жігіт. Сол мамасына да рахмет айтып отырмын. Сондай баланы өсірдім. Батыр, біздің батырымыз ғой енді.